Барлықтарыңа сәлем, достар! Сендермен бірге бұл мен, Бико, және мен қасымда Тико. Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін біз Secret Neighbor, яғни көршінің құпиясы атты ойынды ойнап, короче, көршіні ұтуымыз керек, короче. Тико, енді сен Hello Neighbor емес деп ойлаймын, көрші емес деп ойлаймын сені. Көрші емессің ғой, да? Точно ба? Үйге қарап кетіп жүрмеңдер. Қазір көрші болып артынан жүгіріп жүрме. Мынандай шоколад бар, мына шоколадтардың пайдасы бар. Ал Бірге жүрейік. Ал жүр, кетейік. Екеуміз бірге, бірге жүрсек, бірге жүрейік па? Қарап кету жоғынан. Ал көрші болып атып шығып, артынан жүгіріп жүрме. Мында шлемдер, нелер киіп алуға болатын еді ғой. Ойбай, сон дейді ғой. Кет, ана жерде қақпан бар, байқа, түсіп қалма. Е, қақпанды бүйтесің ғой, ей. Қайда қақпан, қайда? Қайда? Бірдеңе лақтырасың да, иә. Иә, үстіне бүйтесің де. Ай, хорош. Е, кеттік. Айтпақшы, достар, Ей, мынау. Каналда жасанды Мынау интеллектпен видео шығып жүр. Ұнап жатыр ма, соны комментарий жазып кетіңдер. Алдағы уақытта Е, басыңа кигізіп берме ананы, көрініп тұр. Кигіш, кигіш, кигіле ма? Ой, қой, маған лақтыра салдың ғой сен деген. ХП кетті, урон алды ғой мынау мен. Ал, лақтыршы. Иә, бірақ ХП полный менде. Так. Істейміз де, кеттік, кілт іздейік. Мына бір заттар іздеу керек бізге. Мен неге ілініп қойдым? Күзетші мен. Күзет болғанда мен сені құтқара аламын ғой. Сөйтіп киіп аламыз басымызға. Так, шоколад пиколадтарды алып алайық. Ебать, мына не екен? Соның ішінде болды. Кеттік, тек былай қарай қашып кетейікші. Былай жүріп кеттік. Не, күндіз ғой мына. Фонарикті өшіріп тастаса, не істейсің фонарикті? Ей, тіпті қоймайтын алар. Жабылып отыр ма? Нифига себе, қайсы жақсың? Артымыздан жайлап келді. Мә, ойбай. Так. Ой, мен тұманға қалып қойдым, Тикон берген. А, болды, нормально, нормально. Ебай, мына түтін, түтін болып жатыр, неге мынау? Қақпалады, байқа. Алды мені, уже тұншықтырып тастады. Ой, байқай, мына жерде не жатыр? Ой, еба. Мынау. И, мына жерге. Қарап тұр. О, әдемі. Сен ұрып жатса, күзетемін. Не, кеттік, бізге не керек, Тикон, білесің ба? Мен алар әдейі Оппа, тыймайды. Оппа. Біреу не сосед алар. Мына секіргенде көмек береді. Ой, ашып жатыр, ей, ана. Сосед па? Ей, бері келсе, қайдасың сен? Бағана жерге шықсайшы. Ойбай, сорлатты, Тикон. Қаяқта? А, көрдім, көрдім. Ана жаққа секіріп кетті. Лақтырай, Тикон! Құтқарыңдар, жеп жатыр мына мені. Ебать, нахуй. Бітті, мә. Оппа, бағана ұтылып қалдық, достар. Бірінші катка резко ұтылып қалдық, так. Твою мать. Тикон, қайдасың? Күт. Бля, бірге ойнайықшы, бағана дейтін берекетті алды ғой, лақтырып, мынандай заттардың бәрін дайындап жүру керек екен мына ойында. Достар, айтпақшы, видео ұнап жатса, лайк басып, арнаға тіркеліп, қолдап отырыңдар. Бұдан да қызықты видео түсіруге тырысамыз алдағы уақытта сіздерге. Күтер. Ебать, мына қолым. Ба? Қолым бекер тигізіп қойдым, жоқ, саған көмектесейін мен қазір. Былай көмектесетін еді. Міне. А, иә, былай. Бас. Болды осы. Болмашы. Иә. Ұмытып қалып жатырмын ғой, бля, ана ойынды. Бұл ойынды мен кезінде ойнап тастағанмын, достар, просто кішкене түсінемін да, мына ойын шарт екен. Мен прям ойнап тастаған жоқпыз. Айбай, қаш! Мына жаққа шығуға болатын еді. А, болды. Кішкене тұра тұрайықшы. Ема, мына жер жоғары көтерілгеннің өзі қиын ба, бірдеңе? Соны айтып, біреу шауып келіп, екеумізді айырып кете қойса. Жоқ, ондай мүмкін емес. Мына жерде негізі, мына жерге есігі сияқты оның. Neighbor'дың ше. Көршінің. Так, мына жерге үшінші ма, қанша, неше мына жерге? Үштің карточкасы керек екен. Ненің үштің, ебі? В общем, карточка табамыз үшінші ненің. Үш деген саны бар. В общем, әртүрлі санның карточкасы болады. Так, мына ішінде ештеңе болмай ма? Ох, ашылады екен мынау да. Так, төменге түсіп кеттім мен, Тикон. Бара жатырмын мен қазір, күте тұр. Бірдеңе ашып жатсың ба, а? Бірдеңе қиратып жатсың ғой. Ах, ах, ах. Қақпан. Үй, жабысып қаламын мен. Ебать, мен фонаригімді лақтырып кеттім жерге. Жүре түсейік. Тымағымнан түсе салды. Ебать, қақпан. Қайсысы? Міне. Қақпандарды бұзып жүру керек екен. Так, анда не бар? Дайындап жүрші, лақтыратын затын ұстап жүр сразу Е, деп. менде лақтыратын нәрсе жоқ. Жинап жүрмейсің бе? Мен жинауым, екі затым бар. Ана жақта көрдің бе, ана бақырып жатыр. Не бар, не бар деп. Мына жер сынбай ма, а? Болды, заттарымызды алып барайық анаған қарсы. Өзі neighbor болып шықса, не істейсің? Сүмелек, мында бір игрок тұр. Көтіңқыз, көтіңқыз, біз өтіп кетеміз. Қайдасың, қайдасың? Бері келсей. Мына қара, жолмауыз, басына сковородка киіп алған, черт. Кеттік, ана жаққа, жоғары кетеміз ба? Так, о, монета. Не болды? Ебо, көзім түсіп кетті ғой, ебо. Мына алынбай ма, не? А, болды, болды, ал. Ебо, чертсың ба? Қайсысы? Мә, мозга ғой. Қауып тастаймыз ба? Бір, екі, үш. Жал, жал, жал. Суки. На, на, жатқыз, жатқыз, жатқыз. Ей, черт, ана маған лақтырып кеткен. Жанына. Аха. Жұрттың баласы. Watch out, it's a trap. Ебо, бізді neighbor деп жатыр ана, черт. Ей, тек оған тимей қалды. Қыпсын, тез азайтайық. Ана бізден қорқып та тұрған жоқ па? Бас айналып қалды, бас айналып қалды. Сука, жатқызып тастағансың ғой. Дави, дави сразу. Черт, бля. Мә саған, сілік. Мә саған. Болды, кеттік, кетейік. Есік ашық, мә, ашық емес та. Болды, шық, шық, кеттік. Не, ана төлеп кеттің? Аллах демеші. Аллах. Мә, не істейміз енді? Так. Не береміз па? Үшеуміз жүрік қой тек. Мә, басыңа киіп аласың ба? А, мені атып отыр. Черт. Күт, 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 күт. Бері кел, бері кел. Менде қазір мынандай сүт бар. Сүтті аламыз. Ебо, мына үшеуміздің үстінде жүрген. Ей, мына маңқалар ғой. Мынау маңқа, серьезно. Мынау қазір бізді жегізеді мынау. Байқашы. Есікті ашып жатқан ешкім жоқ, қарашы. Мына жүр, мынау. А, Ян дейді, Ян дейді, басқа біреу. Мынау бағанағымыз ғой, да? Көрші! Тикош, менде. Тикон, көмектес! Лақтыр! Қаз, фонаригін лақтыр. Хорош! Алатын зат жоқ. Алдың ба? Иә, бірден лақтырдым. Қаш, ойбай! Твою мать, тварич. Бағанағы ма мынау? Сондай бірдеңе. Алшы қолыңа любой затты, аш. Бері кел, Тикон, мына қашып жатырмын мен. А, мен! Ұстаған жоқ. Ей, қысылдым. Қаш, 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 бері кел. Сыртта бірдеңе бар ма алатын? Бар, бар, кел. Сыртқа қашса, Тикон, мені қуып жатыр. Жүгіріп келе жатыр, ойбай, Тикон. Қаштым саған қарай. Қайтып қаш. Ұстап алды мынау мені, біттім, Тикон. Мозгасың ба сен, неге сыртқа шықпай? Е, вау, екінші рет алып қоймай сырт.